Ассалаумағалейкум, қадірлі көпшілік. Біз әдеттегідей сәрсенбінің сәтінде беретін тәрбие түбі тал бесік атты хабарымызды ары қарай жалғастырғалы отырмыз. Бүгінгі қонақтарымыз Қазақ түрік университетінің ұстаздары Әбдіқасым Тілеуұлы баянда осы сүйемелдеп тұрады. Бүгінгі шәкірттеріміз ары қарай өлеңдерін айтып халыққа айтатын ойларын жеткізеді. Ары қарай бұл шәкірттер кезек-кезекпен келеді дағы. Осы біздің белгілі Қажыбек ағайымыз осы жерде осы әндердің шығу тарихын сол туралы оның тәрбие мәні туралы біраз тоқталады. Тыңдаңыздар. Аспандағы ай ма дедім, жастық шағым қайда менің? Жүрегімді ел жүреткен, жаным қандай жайдар еді. Нури Каман, Камалым ай, күнді ашық жанарың ай, қолым жетпей, сөзімді өтпей, жаутаңдадым қабағың ай, қарағым ай. Ойың озық, сөзің тәтті, қандай адам сені тапты, көңілімнің шарасына сыймай тасып сезім жатты. Нури Каман, Камалым ай, күнді ашық жанарың ай, қолым жетпей, сөзімді өтпей, жаутаңдадым қабағың ай, қарағым ай. Күлімдесе ай қабағың, қалай ғана жай табамын. Көктен көріп ұшқым келіп, жердемін деп ойладым. Нури Каман, Камалым ай, күнді ашық жанарың ай, қолым жетпей, сөзімді өтпей, жаутаңдадым қабағың ай, қарағым ай. Қолым жетпей, сөзімді өтпей, жаутаңдадым қабағың ай, қарағым ай. Рахмет. Нури Камал әнін орындаған екінші курс студенті Әбдіхан Талғар. Өзің сәулем іздегенім әнін Абдулла Гүлназ орындайды. Шолпандай жарқыраған таң алдында, жан еркем саған теңеу таба алдым ба? Ажарым алтын айдың таң шапағы, құрбым ау күн көзінен әр алдым ба? Өзің сәулем іздегенім, кездесуге жүз келемін, сөйлесуге тіл жетпейді ау, қиын екен қаз дегенің. Қараудан ақ жүзіңе зерікпеді, апырау неткен өзің көріп еді. Достарым, айтыңдар шындарыңды,
Өзің сәуем іздегенім, кездесуге жүз келемін. Сөйлесуге тіл жетпейді ау, қиын екен қыз дегенім. Өзіңе осы әнімді арнадым да, алдыңа талай-талай бармадым ба. Шашылым күтеді әлі үміт таңым, қолымды жетті сәулем арманы бар. Өзім сәулем іздегенім, кездесуге жүз келемін. Сөйлесуге тіл жетпейді ау, қиын екен қыз дегенім. Сөйлесуге тіл жетпейді ау, қиын екен қыз дегенім. Айбозы мәні, Біржан Салдың Айбозы мәнін Қажыбек Бекбозы орындайды. Біржан өмірдің соңында өз 60 жасқа толғанда ағалары, сен 60-қа келдің, серілікті қой, ел аралағанды қой, аттан түс, отбасыңда отыр, мал жинап береміз алдыңа, мал саламыз депті. Сонда Біржан айтады дейді, жылына 500 теңге тапсам да мен ағаларыма жақпадым деп. Қазақстанның халық әртісі Жүсіпбек Елебектің айтуы бойынша естігенім, ол уақыттағы 500 теңге 500 жылқы екен. Яғни Біржанның өмірі табыссыз болған жоқ. Бірақ ағалардың сөзін жықпай, сол аттан түсіп серілікті қойып, үйінде отырады. Бірақ өмірінен жанына біткен өнер, ауқалаған ел, құрметтеген халық оны көп отырғыза алмайды. Содан кеше өткен шағын еске түсіріп, ай бозым деген ән тудырып кеткен. Өмірдің соңында шыққан екен, біреу ай бозым, екіншісі теміртас. Ол жаңағы бала шағасына, өзінің әйеліне қоштасып айтқан әні, ол өзі қаны көтеріліп, есінен айырылып, мезгіл-мезгіл ауыратын уақыты болған, сол есін жиған уақытта жаңағы теміртасты өзінің бала шағасына, әйеліне, жора жолдастарына кәдімгідей өнердің алдындағы соңғы сөз ретінде айтып кеткен болатын. Енді соның бірі мынау айбозым, айбозым жаңа кешегі жастық шағы, серілік құрған шағы, сол еске түсіреді. Бұл ғұмыры бар адамның бәрінің басынан өткен дүние. Сол ақандай Біржандай сері болмасақ та, сәветтік заманның серісі болғандардың біреуіміз, қазір сол аттан түскен адамдардың біреуіміз, сол айбозымды айтып берейін. Айбозым, ай-хай бозым, даңғыл бозым, жер ашалғай, жет алмадым айда. Жалғыз өзім ой. Ла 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 ла
Лайло, лила лай, лила лай, ха ла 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 лайло, лила лай. Сенау сағынғаннан таладай екі ай көзім ойдай қарай қарай ауай Ха-ла-ла-ла-лай-лоу Лай-лоу Ли-ла-лай, ли-ла-лай Ха-ла-ла-ла-лай-лоу Ли-ла-яй Өзімнің теңдес құрбым ау болмаған соң өтеді ай енді ай кімге ойдай айтқан сөзім ой ха-ла-ла-ла-лай-лоу лай-лоу ли-ла-лай ли-ла-лай ха-ла-ла-ла-лай-лоу ли-ла-лай Ха-ла-ла-ла-лай-лоу, лай-лоу, ли-ла-лай, ли-ла-лай, ха-ла-ла-ла-лай-лоу, ли-ла-лай. Естайдияны Сандуғаш ән орындайтын Сембәлі ұл болсын қарындасымыз. Сал гевде Сандуғаштай ау, сайрап торған мервер тас Самарқанда топтан таңдап ау, бер солу ал, қасындай тиір менің ойнап Аулиллай, ахой
ғана ау, ауылымның ау, тастақ төбе бір сәлем сағынғанна. Кішкентайдан ау, беу қарағым жүрмеген өзім сініп қандай не. Хаулилалайлай, халалакулайлай, халалалалайлай. Хаулилай, ахо. Халық әні Сәулемайда орындайтын Әбдіхан Талғар. Ауылымның алдынада қоғалы көл айқау, жаз болғанда айнала ой айнам қонады ел ау Сәулемай. Сүйген жардың аулынан қайтқан күні айқау, қоңыр салқын алдымынан ой айнам соғады жел ау Сәулемай. Екі ғана жирен ай, жал құйрығым түйген ай, оймаға өз қиғаш қас қой айнам ғашық жардың ау сүйген ай. Әзіл сөзді айтамын айла менен айқау, қалып еді көңілің ой айнам қайда менен ау Сәулемай. Өмір бойы өкініш болмас еді айқау, өмірімді өткізсем ой айнам өзің менен ау Сәулемай. Екі ғана жирен ай, жал құйрығым түйген ай, оймаға өз қиғаш қас қой айнам ғашық жардың ау сүйген ай. Екі ғана жирен ай, жал құйрығым түйген ай, оймаға өз қиғаш қас қой айнам ғашық жардың ау сүйген ай. Рахмет. Халық әні қоғалай орындайтын Абдулла Гүлназ. Боз бет келім ай ендеше, боз бет келім ахо, боз бет келін ай мамырған, мал кетпеді ай қоғалай, қоңыр салқын ай малға жан, жері жұмсақ ай шаруаға, шөбі шүгін ахо, бағланы ай маңғырған, саң жетпені ай қоғалай,
маусым мамыр ай болғанда. Маусым мамыр ахо, малғыдықтан ай су өшер. Абыр сабыр ай қоғалай қон, салқын ай малға жан. Самал соқса ай қызылда, ағдауым мен ахо, жақсыланыр ай күн қоса. Жасыланыр ай қоғалай қоңыр, салқын ай малға жан. Қоғалай қоңыр, салқын ай малға жан. Сен бәді ұл болсын, халық әні дүние деген әнді орындайды. Арбадай көк дегендей, арбадай көк ахол. Арба тастан күн шығар, қарғадай боп дүние. Жаны жайсаң жайлаудың жаз күнінде яқым. Сені алған жігіттің арман ай жоқ дүние. Былтырғы мен бейілдай қолда жоқтың қиына. Ұстараның жүзіндей аударылған дүние. Ойым бөлек ахол. Он жасымнан өнерге болдым зерек дүние. Мақпал қара қолының төбелінде ахол. Айналайын көзіңнен дөбдің келік сәулем ай. Былтырғы мен бейілдай қолда жоқтың қиынай. Ұстараның жүзіндей аударылған дүние-ай. Былтыр қолын бейілтай, бір күн кеде бір күн бай. Тиірменнің тасындай шырайланған дүние-ай. Қазақстанда өткен үлкен атақты шеберлердің шәкірті болған, қазіргі кезде Қазақ түрік университетінің белгілі оқытушысы, ұстазы, Қазақстан халық әртісі, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі сонау Алматы қаласынан Астанаға көшер кезінде президентіміздің қасында тұрып ән салған белгілі халық әншісі, халыққа еңбек істеп көп еңбек сіңіріп жүрген, қазіргі кезде де шәкірттерді тәрбиелеп, өзінің ісін жалғастырып жатқан Қажыбек ініме сөз беремін. Құрметті халайық, қазір өздеріңіз көріп тыңдағандай, менің шәкірттерім бәрі жоғы бірінші, екінші курстың студенттері болашақ әлі алда. Алда алдымызда әлі екі жыл, үш жыл уақытымыз бар. Алла жазса, осы хабар жалғастырса, олардың жетістігін осы теле арқылы көресіздер деп ойлаймын. Ал енді мынау бағанан бері айтылып жатқан әндердің ішінде кешегі совет композиторларының әндері айтылды. Соған сөз жазған жақсы-жақсы атақты ақындардың сөзін естісіңіздер. Ол көңілге қонымды, кешегі сізбен біздің құлағымызда қалған, кешегі сіздермен біздер сол өнермен тәрбиелеп өскен ұрпақтарымыз. Ал ұлбосын екеуміздің айтып отырған әніміздің тарихы одан да терең. 200 жылдық одандарғы уақыттардағы болған өнерлер, осы әндердің бәрі кешегі біздің бізге дейін ұрпақ тәрбиелеген, біздерді тәрбиелеген, бізден кейінгінде тәрбиелейтін ұлттық өшпейтін қазақ халқының мақтанышы және орны бөлек, өзіндігі бөлек,
басқа дүниежүзінің барлық елінменен өнер сайысына түсіп, жоғарғы жоқтан көрінетін салалы, саналы, диапазонды, текті өнер. Яғни, кеше біз өзіміз қалай со кішкентай күнімізде осы әндерді үлкендерден естіп, ауылда, анда-санда келген әртістерден естіп өскен болсақ, осы ұрпаққа өсіп келе жатқан. Соның ішінде әлі де болашаққа өнер жалғастыратын біздің жалғасымызға үлкен сабақ болады деп ойлаймын. Айтатын әңгіме көп, эфирдің уақыты аз. Соның ішінде қажеке. Соның ішінде қажеке, соның ішінде жаңа ұл болсын қызымыз орындады. Естайдан сандуға шәдін шығу тарихы туралы біраз аздап айтып кетсеңіз. Енді қазақтың әндерінің бәрі махаббат. А махаббатсыз өмір жоқ. Оны кейбіреу шолақ ойындар махаббат деген сөзден шошып түседі. Жоқ, өмірдің бәрі махаббат. Сіздің өмір сүруіңіздің өзі махаббат. Балаға деген махаббат, жерге деген махаббат, қойш толып жатыр. Сүйген жарға деген махаббат. Сол жаңа ұлбосының айтқан әні ол сандуғаш. Кәдімгі Естайдың өзінің ғұмырында болған. Ғашық болу деген сөз, ғашық болған қыздың бәрін ала бер деген сөз емес. Бұйырғанын алады да. Көзіңе көрінген нәрсеге, қызығатын нәрсеге, сүйсінетін нәрсеге неге сіз сүйсінбейсіз? Сол ел арлап жүргенде Естай кімді көрмеді? Сол көзіне түскен, көкірегіне ұя салған сондай қыздарға ән шығарған сандуғаш. Ол қыздың аты сандуғаш та болмас. Оны былай жұмбақ түрде халықтың бәрі біле бермесін деп өзінің ойындағы сандуғаш деп қойған аты. Қандай лирика, қандай махаббат, жүрегіңіз үзіліп түсетіндей қандай сөздер. Міне, өнердің тұрақтылығы деген, өнердің мағыналылығы деген, тәрбиесі деген содан басталады. Міне, енді мен қазір сіздерге бүтін халыққа тәрбие берген мынау ақындық сөз, жыраулық, термелік, қош өнердің бәрі халыққа тәрбие береді. Сол мен қазір мына батыс өнерінің әндік стилі дейді. Біз өз қазір әндік өнерді үшке бөліп алдық. Орталық Қазақстан, батыс Қазақстан, Жетісу өңірінің ән мектебі деп, күй мектебі деп бөлдік. Сол жаңағы батыс әндік мектебінен шығатын терме, одан кейінгі мына сол батыс әндік мектебінің біздің заманға жеткізіп кеткен Мұхит Мералыұлы, оның немересінен оққан Ғарифолла Құрманғалиев, Ғарифолла Құрманғалиевтен оққан мен. Сол енді мына батыс әнінің стиліндегі айтылатын халық термесін айтып берейін. Аха! Мен сөйлейм мына қадай. Тыңдап құлақ салыңыз, азан кіме сөйлеген келгенін шауқарымыз. Аян бастыңыз дерден ажарапта тұрса барымыз, сөйлемейін мен неге. Сөйле деп тілек қылғансың, заманы батап келген дулғалынарымыз. Аға менен жеңгейге заманы қатар құрбыға, сөз сөйлесуік алдында сонда келер сәніміз. Ағалар аңсап келмесе, құрбылар құрсап келмесе, болама сонда мәніміз. Құрбыларға келгенде өлең айтып жыр жырлап, әуелден қалған сарымыз аян басты сіздерден. Ешен тұрса кеудеде шыбындай мына жанымыз. Басыңа сөз келмейді өзіңмен қатар жігіттер. Жақсы болса алған жарың, жаман болса алғаның. Тең құрбыңнан ұялып төгіліп еттен арыңыз. Ер адамның басына екі дәурен келмейді. Құлағай салып қалыңыз, мен сөйлейін жақсылар. Сыбағанда ялыңыз ағысыман ағайын. Жүйрік аттай шабайды отырға мына қадай. Сөзіме кеп дедей ханыңыз ағайын. Ай-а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 й
көп жасаңыз, қажеке, шәкірттер тәрбиелей беріңіз. Әмин. Алдағы өміріңіз ұзақ болып, жас шәкірттеріңіз де өздеріңізге өзіңіз құсап, халықты әнмен сусындатып жатса, бұл өмірдің үлкен олжасы. Шәкірттеріңізге байқаймыз, сенесіз, бұл болсын сияқты, мұны Талғар сияқты, Күлнәр сияқты қыздарыңызды, балдарды тәрбиелеп атсыз, осы тәрбие жолында ұзақ еңбек етіп, әлде өмір сүріп, мынау халықтың сеніміне ие болып, халықты әнмен жырмен сусындатып жүре беріңіз. Өмір жасыңыз ұзақ болсын.